Қайырлы күн, ТДК 42 телеарнасында күндізгі жаңалықтар, студияда Дана Қайрат қызы. Қазақстанда 6256 ауылдық елді мекенде 7,6 миллион адам тұрады. Бұл жалпы ел халқының 38,4%. Ең төменгі күн көріс деңгейінен төмен ауыл халқының үлесі 7,2%, ал жұмыссыздық деңгейі 4,7%. Өзін өзі жұмыспен қамтығандар үлесі 33%, немесе 1,2 миллион адамды құрайды. Үкімет ауылды дамытудың 2023-2027 жылдарға арналған тұжырымдамасын қабылдады және іске асырылып жатқан шараларды талқылады. Тұжырымдама ауылдық аумақтардың географиялық ерекшеліктері мен бәсекелестік артықшылықтарын ескере отырып, олардың әлеуметтік-экономикалық әлеуетін ашуға бағытталған. Сондай-ақ, базалық қызметтер көрсетудегі диспропорцияларды қысқарту, ауыл халқының табыс деңгейін арттыру, шекара маңындағы аумақтарды дамыту және ауылдарды дамытуға бағытталған шаралар кешенін жүйелеу жөніндегі негізгі бағыттар қамтылған. Ауылды дамыту мәселесі үкіметтің бүгінгі отырысындағы басты тақырып болды. Үкіметтегілер жиналып, ауылды қалай дамытамыз, бүгінгі күнге дейін не шаруа жасалды, ауылдықтардың басты проблемасы жол, медицина, білім беру мәселелерін талқылады. Бүгінде 6256 ауылда 7,600,000 адам тұрады. Бұл жалпы халық санының 38,4%-ын құрайды. Өзіңіз байқағандай, ауыл халқының саны азайып барады. Ауылдан қалаға көшу үрдісі тоқтар емес. Себебі ауылда жұмыс жоқ, жол сапасы өте нашар, медицина мен білім беру жүйесі тұралап қалған. Интернет сапасы да сын көтермейді. Бірақ ауылды дамытуға қыруар қаржы бөліп жатырмыз, ауылдарды дамытып жатырмыз деген сансыз баяндамалар көп. Премьер-министрдің өзі ауылдықтардың басқа елді мекендерге барып емделуге, оқуға мәжбүр болып жатқан жоққа шығара алмады. Ауыл мектептері аз, денсаулық сақтау ғимараттары тапшы. Сондай-ақ, ауыз су мен жолдардың сапасына, электр қуаты мен ұялы байланыстың жағдайына және интернеттің қол жетімді болуына қатысты мыңдаған шағым келіп түседі. Мұның барлығы ауыл тұрғындарының жаппай көшіп кетуіне себепші болады. Сондықтан әлеуметтік, инженерлік және көлік инфрақұрылымын, әсіресе шекара маңындағы аумақтардың инфрақұрылымын дамыту жұмыстарын күшейту керек. Осы міндеттерді кезең-кезеңмен шешу үшін салықтардың және бюджетке түсетін төлемдердің кейбір түрлерін ауылдық округтердің бюджетіне беруді жалғастыру қажет. Ауыл ел бесігі. Ауылды дамыта отырып, ел экономикасы дамитыны сөзсіз. Бұл орайда еліміздің бай бағландары да қарап қалмай, ауылды дамытуға үлес қосқаны жөн болар. Үкімет басшысы бизнестің алдында әлеуметтік жауапкершілік барын еске салды. Сондай-ақ, жеке бастамаларға белсенді қолдау көрсету керек. Әрбір бизнес субъектісі экономикалық жауапкершілікпен қатар халық алдындағы әлеуметтік жауапкершілігін де терең сезінуге тиіс. Жеке басының ғана емес, туған ауылының да қамын ойлайтын кәсіпкер маңызды инфрақұрылымдық жобаларды іске асыруда мемлекетке жәрдем көрсете алады. Сондай халық саны 10,000-нан асқан ауылдарға қала мәртебесін беруге болады, деді вице-премьер. 10,000-нан астам тұрғыны бар ауылдардың саны 112 ауылымыз бар. Оның ішінде 18 тұрғын елді мекенде 30,000-нан астам халық тұрады. Егер мысалы жыл сайын халық саны 3 жыл бойы 10,000-нан асып отыратын болса, онда мәслихаттардың жаңа облыстық деңгейге шығып, бұл ауылдардың мәртебесін өзгерту құқығы бар, қалаға айналдыру. Ұлттық экономика министрлігінің мәліметінше, биыл 500-ден астам ауылда 1400 жоба іске асырылмақ. 176 ауыл Wi-Fi hotspot технологиясына қосылды және Starlink спутниктік жүйесін пайдалана отырып, Шалғайдағы ауылдық мектептерді қосу бойынша пилоттық жоба басталды. Ал ауыл аманаты жобасы аясында 79 миллиард теңгеге 12700 жеңілдетілген шағын несие берілмек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Зачиганс кентіндегі еңірі қоқыс полигоны рекультивацияланды. Бұл туралы облыстық әкімдікте өткен облыс активінде Орал қаласы әкімінің орынбасары Жандос Дүйсенғалиев мәлімдеді. Арнайы жоба бекітіліп, оған жұмсалатын қаржы көлемі белгілі болған. Қаланың қаты тұрмыстық қалдықтарын төгуге рұқсаты бар қоқыс полигонының пайдалану мерзімі асып кеткен және санитарлық талаптарға қайшы. Қалалық әкімдік мамандары таратқан ақпарат бойынша аумағы 35 гектарды құрайтын полигон биіктігі бүгінде 10 метрден асып кеткен. 1975 жылы пайдалануға берілген қоқыс орнының көлемі 1,8 миллион шаршы метрге дейін жайылып жатыр. Жуырда бұл полигон жабылады. Орындағы тұрмыстық қалдық толықтай залалсыздандырып, бәйтерек маңындағы полигон пайдалануға берілмек. Аталған жоба полигон ішіндегі қалдықтарды толық жояды.
рекордиот сол бойынша қарастырған әдістер Қазақстан Республикасының аумағында пайдаланылмаған және ешқашан енгізілмеген. Осыдан басқа жаңа қатты тұрмыс қалдықтарды полигон құрылысы үшін қолданыстағы полигоны 7 шақырым жерде, яғни Байтерек ауданының Белес ауылының округінің аумағында 70 гектар ескі полигоннан екі есе үлкен болып келеді. Жер учаскесі бөлінді. Тұрмыстық қоқыс полигоны жергілікті кәсіпкердің меншігінде. Күніне шамамен 700 мың тонна қоқыс төгілсе, оның небәрі 30% ғана сұрыпталады. Аймақта барлығы қалдықтарды сұрыптау және өңдеу саласында жалпы 12 жеке бизнес кәсіпорын жұмыс істейді. Ағымдағы жылы Жасыл Даму акционерлік қоғамы арқылы қатты тұрмыстық қалдықтарды сұрыптау, өңдеу және тасымалдау қызметтеріне 3% несиелендіру бағдарламасымен облыста 5 жоба қолға алынады. Осы орайда облыс әкімі Нариман Төреғалиев бұл бағыттағы жұмыстарды одан әрі жетілдіру керектігін еске салды. Қала деген қазір тұрғындар деген шығарыпта тастайды, қаланың әкімшілігі тазалап алыңдар дегенде. Онда строительный қоқыс керек па, бәрі бар. Оның бәрін жұмыс істеңіздер. Правила жаңағы строительство бар, ереже абаттандыру ережесі. Соған сәйкес нақты шараларды қабылдаңыздар. Ой, болмайды ғой. Бәрі деген қаланың мойнына алып қой деген. Әрбір адам өзінің жаңағы жеке қатты тұрмыстық қалдықтарына жауап беру керек. Бүгінгі күні қалдықтар басқару саласында жұмыстарды үйлестіру мақсатында қала және барлық аудандарда коммуналдық қалдықтарды басқару бағдарламасы дайындалады. Барлық әкімдіктер бағдарламаны жергілікті мәслихаттың келесі сессиясында бекітулері қажет. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Облыстық әкімдіктегі кеңесте қашық аудандардағы мал қыстақтарындағы жағдай туралы ақпарат айтылды. Мәселен, Бөкей Ордасы ауданының әкімі Нұрлыбек Даумотовтың мәліметінде арнайы штаб құрылып, жағдай тұрақты бақылауға алынған. Кеңесте Бөкей Ордасы ауданындағы қыстақтардағы төрттіліктің жағдайы туралы аудан әкімі Нұрлыбек Даумов мәлімдеді. Оның айтуынша арнайы штаб құрылған. Барлығы 133 мың мал қыстақта тұрақтап, 7 мың тонна шөп жиналған. Бүгінде мал азығы азайған қыстақтарға арзандатылған бағада жем-шөп жеткізілуде көрінеді. Штаб мүшелері Бөкей Ордасы ауданындағы жағдайды бақылауға алған. Сонымен қатар Оралбаса және Жәнібек ауданынан жеңілдетілген бағамен жемді тасу жұмыстары басталды. 28 тонна келді 75 мың теңгеден. Сонымен қатар қосымша жергілікті кәсіпкерлердің 630 тонна жем әкелді. Оралбаса және ауданда тұрақты түрде 25 жеке кәсіпкер әртүрлі жем түрлерін сатуда. Бұдан бөлек өзге аудандардағы жағдай бойынша да аудан әкімдері есеп берді. Өзге өңірлердегідей мал шығыны жоқ көрінеді. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев ауыл шаруашылығы басқармасы мен аудан әкімдеріне алдағы маусымға мол азық жинап алу үшін жұмысты бүгіннен бастап қолға алу қажеттігі туралы тапсырма берді. Мал қыстағына қысқа шананды жазда әзірледі. Сондықтан да мал қыстағына қазірден бастап барлық жаңағы дайындық жұмыстарын жүргізуді мен тапсырамын. Біріншіден ауыл шаруашылығы басқармасына хаттамаға енгізіңіздер. Барлық аудандар бойынша мал қыстағына дайындайтын, шөп дайындайтын жаңа мекемелердің саны, техникалардың дайындығы осыдан бастап барлық аудандарда осындай жұмыстар жүргізіңіздер. Төрттіліктің жайылымға шығару уақытының жақындайтын күнде алыс емес. Бұл орайда синоптиктер бірер күнде ауа райы жылынатынын айтады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Ақтөбеде кәсіпкерлер палатасы мен облыстық мәслихат кәсіпкерлікті қолдау саласындағы өзара іс-қимыл және іскерлік қатынастарды нығайту туралы келісім жасады. Арнайы жоспарға қол қоя отырып, тараптар бірінші кезекте бизнес мүдделерін қозғайтын заңнаманы жетілдіру мәселелерін шешу бойынша жұмыс жасайтын болады. Тақырыпты әріптесім Айдос Мәлікұлы жалғастырады. Ақтөбе облысының кәсіпкерлер палатасы облыстық мәслихатпен бірлесіп жұмыс істеуге ниетті. Алғаш рет атамекендіктердің бастамасы бойынша өңірдің бизнес қоғамдастығы мәселелерін шешуде қолдау және көмек көрсету жөніндегі бірлескен іс-шаралар жоспары әзірленіп бекітілді. Екі жақты ынтымақтастық туралы құжатқа атамекен өңірлік директоры Дидар Боранқұлов пен облыстық мәслихат төрағасы Гүлкасима Сүйінтаева қол қойды. Дидар Боранқұловтың айтуынша, өңірлік атамекен облыстағы бизнес ахуалды жақсартуға бағытталған мәселелерді шешу шеңберінде жергілікті өкілді органдармен өзара іс-қимылды күшейту міндетін көздейді. Кәсіпкерлерге мүдделерін қорғау, олардың бастамаларын сүйемелдеу және жалпы өңірлерде бизнес ахуалды жақсарту болып табылады. Ал өз кезегінде Қазақстан Республикасының мемлекеттік жерді басқару және өзін басқару туралы заңының 6-бабына сәйкес мәслихаттың құзыретіне
бұл әлеуметтік экономикалық бағдарламаларды бекіту, сонымен қатар жер ауыл шаруашылығына қатысты мал бағу қағидаттарын бекіту, арнайы салық мөлшерлемесін бекіту және де басқа құзыреттер кіреді. Ынтымақтастық шеңберінде облыс аудандарына бару, сондай-ақ бірлескен кеңестер өткізу және ұсыныстар әзірлеу жоспарланған. Бұл тұрғыда тексеру туралы заңнамаға әсіресе шағын кәсіпкерлік субъектілерін тексеруге мораторийдің аяқталу аясында ерекше назар аударылды. Ең алдымен бұл отандық тауар өндірушілерді қорғау және инвестиция тарту үшін қолайлы климат құру деп атап өтті жиналғандар. По данному соглашению мы планируем проводить. Келісім бойынша атамекен алаңында бизнес мәселелерін өткізуді жоспарлап отырмыз. Біз оларды мәслихат комиссиясында қараймыз. Сондықтан кәсіпкерлер палатасының өкілдерін әсіресе облыстық мәслихатта қандай да бір салаға қатысты мәселелерді көтере отырып, көптеген депутат бизнесмендерді шақырамыз. Өткен жылы біз мәжіліс депутаттарына әлеуметтік маңызы бар азық-түлік өнімдері бойынша қосымша құн салығын алып тастау туралы ұсыныс жібердік. Дөңгелек үстелде кәсіпкерлік бастамаларды қолдауға гранттар бөлу, тариф белгілеу, білім берудегі жан басына шаққандағы қаржыландыру нормативтері мәселелері талқыланды. Қол қойған жоспар шеңберінде осы мәселелердің барлығы жеке алаңдарда пысықталатын болады. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК Ақыргек телеарнасы, Ақтөбеден. Қара шаңырақ қасиетті ұғым. Осындай атаумен Жанша Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледжінде мерекелік іс-шара өтті. Оның аясында салт-дәстүр мен ұлттық ойындар дәріптеліп, отбасы институты ұрпақ тәрбиесі мәселесі сөз болды. Іс-шараға облыстық білім басқармасының басшысы Айгүл Мыңбаева, еңбек ардагерлері, сондай-ақ халықаралық ән байқауларының жүлдегері Ержан Максим қатысты. Наурыз 10 күндігінің 4-ші күні шаңырақ күні болып бекітілсе, Жаханша Досмұхамбетов атындағы жоғары педагогикалық колледж үшін бұл ұғым қасиетті саналады. 110 жылдық тарихы бар оқу ордасы жүздеген маманның білім алған қара шаңырағы. Бүгін киелі мекенде колледж ұжымы мен студенттер, еңбек ардагерлері мен ата-аналар жиналды. Тойшыл қауым Наурыз тойын тойлап қана қоймай, қоғамның ажырамас бөлігі отбасы және оның құндылықтары, ұл мен қыздың тәрбиесі туралы ой өрбітті. Бүгінгі күн ерекше. Бүгін шаңырақ күні деп аталады. Шаңырақ күнінің негізгі мақсатының өзі отбасы институтын нығайту, ата мен баланың отбасындағы туыстық қарым-қатынасты нығайту мәселесі. Олай болса, ұрпақ тәрбиелеп отырған колледж педагогтарды дайындап отырған білім ордасы ретінде бүгін біздер қыздар тәрбиесіне, ұлдар тәрбиесіне отбасы институтының маңыздылығын сақтауға, беріктігін тұтастығын сақтауға ерекше назар аударамыз. Колледжде 40-45 жылдан бері қызмет атқаратын Сүлейменовтер, Мұқашевтар, Набидолиндер отбасы бұл ортадан табылды. Сөзімен ісі қабысқан өнегелі жанұялар облыстық білім басқармасының алғыс хатымен марапатталды. Наурыз думанға арналған әр іс-шара өзіндік маңызға ие. Әже тәрбиесі қойылымы жанұядағы ұлттық құндылықтарды сақтауға үндесе, қолөнер бұйымдарының көрмесі көнеден жеткен дәстүрдің әлі де сақталып, заманауи сипат алғанын көрсетті. Жиналған қауымға халықаралық ән байқауларының жүлдегері жерлесіміз Ержан Максим ән шашуын ала келіпті. Жаханша колледжіне өнер көрсетуге келдім. Бүгінгі колледжде үлкен керемет концерт болайын деп жатыр. Бұйырса сол жерде өнер көрсететін боламыз. Келгенім өте қатты қуаныштымын. Барша Орал қаласының тұрғындарын шын жүректен Наурызбен құттықтаймын. Мерекелік іс-шараға келген балалар ұлттық ойынға қатысып, колледждің атамұра ұлт аспаптар оркестрі ұлттық рухты көтерер туындылары мен көрерменнің көңілін жадыратты. Айым Сүлейменова, Марлен Искалиев, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Оралда жаңару күніне орай ағаш отырғызу акциясы басталды. Облыс және қала әкімі, еңбек ардагерлері, жастар және қоғам белсенділерінің қатысуымен 10 шағын ауданда 70-тен астам көшет отырғызылды. 19-шы наурыз күнтізбетегі әдеттегі күннің бірі болса, бұл ерекше сипатқа ие. Жаңару күні көктемгі ағаш егу іс-шарасымен байланыстырылды. Мәселен, қаладағы нөмірі 10-шы шағын ауданда 80 түп көшет егілді.
Көктемгі ағаш егу іс шарасына облыс әкімі Нариман Төреғалиев пен шаһар басшысы Мержан Сатқанов, еңбек ардагерлері, өңір жастары, экобелсенділер қатысты. Талтеректі отырғызып қана қоймай, күтіп аптау жұмысын жасау керек, дейді аймақ басшысы Нариман Төреғалиев. Былтырғы жылы біз 4000 ағаш еккен болатынбыз қалады. Әрбір ағашты біз егіп қана қойып жатқан жоқпыз, соның өсіп кетуіне қазір үлкен біз жаңа көңіл аударып жатырмыз. Себебі оны баптау керек, жаңа жаз бойы оны қарау керек. Сондықтан да биылғы жылда біз осындай егілген ағаш егілген жерлерге суару, оны болашақта ары қарай күтіп ұстауға қатысты қазір ойластырып жатырмыз мекеме ашу жөнінде. Бұл қаламыз үшін өте керек, сондықтан да біздің Орал қаласының барлық осы біздің облысқа келетін тұрғындар, қала тұрғындары немесе қалаға келетін қонақтардың барлығы айтады, жасыл қала деп, біз осы жасыл қала мәртебесінен айырылып қалмауымыз керек. Табиғат жанашырлары жаңару күнінде жасыл желекті көптеп отырғызу оң бастама екенін айтады. Бүгін енді бүкіл қала ардагерлері болып, жастар болып жаңару күнінде үлкен бір игілікті істейік, ағаш отырғызайық, қаламызды көгертейік, елді балаларымызды керемет балаларымызды қыдыратын бір аймақ жасайық деген бағытпенен жиналып жатырмыз. Өткен жылдан бастап көшеттер отырғызу өңір меценаттарының көмегімен жүзеге асырылуда. Соның ішінде 10-шы шағын ауданға демеушілердің қаражаты есебінен 1000 түп көшет егілген. 10-шы шағын аудан қаламыздың соңғы уақыттағы бет алып жатқан алғашқы үлкен шағын аудандардың бірі болып табылады. Өткен жылы 23-шы жылы осы жерде 1000-ға жуық ағаш отырғызған болатынбыз. Бүгін сол дәстүрді жалғастырып жатырмыз. Бүгін жоспарға сәйкес осы жерде 80-нен астам жаңа шыршаларды отырғызатын боламыз. Жалпы бұл шаршалар отырғызуға атсалысып жатқан қаламыздың бизнес өкілдері, меценаттары, банаға бизнесмендер сияқты адамдары. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Шаңырақ күніне орай Батыс Қазақстан облысының әкімі Нариман Төреғалиев алтын шаңырақ және күміс кереге отбасыларымен кездесті. Әр салада табанды еңбек етіп, бүгінде ұрпағының қызығын көріп отырған отбасыға сый құрмет көрсетіліп, жергілікті өнерпаздар әнгіден шашу шашты. Шаңырақ күніне орай жанұялардың салтанат сарайында бас қосуы заңдылық. Отбасылық өмірге алғашқы қадам осы жерде жасалады. 50 жыл отасқан алтын шаңырақ және 25 жылдық күміс кереге отбасыларын мерекемен құттықтаған облыс әкімі Нариман Төреғалиев олардың әрқайсысы туған жерге сүбелі үлес қосқан жандар екенін атап өтті. Өнегелі отбасыларға сый құрмет көрсетті. Бүгін өңіріміздегі қоғамдық бірлікті дамытуға ардагерлер, ақсақалдар және аналар кеңесі өз үлесін қосып келеді. Сіздерге жас ұрпақты тәрбиелеу жұмыстарын жалғастыра беріңіздер дегім келеді. Құрметті алтын шаңырақ күміс кереге иелері, сіздерді Ақжайық өңірінің шаңырағы биік ұрпағына тағылымды тәрбие беріп келе жатқан отбасылар деп танимыз. Баршаңызға ыстық ықыласын білдіремін. Дидар Жұмабаев пен Алтынай Есқожина Қаратөбе ауданының тумасы. Отағасы ата кәсіппен шұғылданса, отанасы кітапханада қызмет атқарады. Әр салада табанды еңбек етіп жүрген жанұяның отасқандарына биыл 25 жыл толды. Алтын шаңырақ отбасыларымен жүздесіп, аға буынның өнегелі өмір жолымен танысқан күміс той иелері ұрпақ сабақтастығы жалғасын тапса деген тілегін жеткізді. Ұрпақ өсірумен қатар туған өлкеміздің өсіп өркендеуі жолында еңбектеріңіз бен қосқан үлестеріңіз үшін және үлестерін қосып келатқан азаматтар мен азаматшыларға зор алғысымды білдіремін. Бұдан бөлек басқосуда 69 жыл жоба жазылмаған Жәмиға мен Бақытжан Салахаддиновтер де қатысты. Тыл ардагерлері Шыңғырлау ауданында еңбек етіп, бүгінде 3 баладан тараған немере шөберелерінің қызығына бөленген. Кездесуге алтын шаңырақ күміс кереге отбасыларымен қатар жас шаңырақ иелері де қатысты. Оларға облыс әкімінің атынан отбасы хрестоматиясының 3 томдығы «Салт-дәстүр сөйлейді», «1000 сұрақ жауап» атты кітаптар сыйға берілді. Естелік сыйлықтың берілу мәні жас отбасыларға үлкендердің жолын берсін деген ырыммен берілген. Айып Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.
Атамекен өнер ордасында жергілікті дизайнерлердің ұлттық киім, ұлт бейнесі атты сән көрсетілімі өтті. Наурызнаманың 10 күндік аясындағы іс-шараға облыстық қоғамдық даму басқармасы мен киім дизайнерлері қауымдастығы мұрындық болды. Шара ұлт бейнесі ұлттық киім символдық атауына және ол ұлттық киім күні өткізілді. Бұл күн танымал сәнгерлер мен сән әлеміне енді қадам басқан барлығы жеті дизайнердің туындылары көрермен көзайымына айналды. Және олардың шәкірттері өнерлерін ортаға салды. Олардың топтамалары енді өзіміздің осы ұлттық киім күніне орай. Қазақ ұлттық нақышта заманауи бағытта, бірақ та өзіміздің ұлттық құндылығымызды жоғалтпай заманауи бағытта дәріптеп ұсынған болатын. Сонымен қатар зергерлік бұйымдар мен ұлттық киімдер көрсетілімі де өтті. Қала тұрғындары мен қонақтарына түрлі стильдегі қазақ киімдерінің қалай көрінетінін, сондай-ақ олардың заманауи интерпретациясын көрсетті. Танымайтын көп дизайнерлердің өздері келіп, керемет показ болды, әдемі сән театр көрсеттіңіздер деп мақтап кетіп жатыр. Іс-шара аясында қазіргі қоғамда ұлттық киім киюдің өзектілігі мен мән-маңыздылығы туралы ой қозғалды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. ТДК қыркүйек телеарнасына келіп түскен ақпараттар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыздар.